Эфирде Дагыстан радиосы. Әлі Ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгеретуші журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. 11 ноябрь күн Дагыстан басының кесек заманға борышын толтырушы Владимир Васильев 2018 жылға Дагыстан Республикасының бюджетінің параметрін ортаға салып қарау бойынша иін өткірген. Иінда ортақласу еткенлер Дагыстан Республикасының қалкенінің председателі Хизри Шихсаидов, Дагыстан Республикасының председателінің кесек заманға борышын толтырушы Абдусамат Гамидов, Дагыстан Республикасының басының имправительствосының администрация басы Владимир Иванов, оның орынбасары Исмаил Эфендиев, Дагыстан Республикасының правительство председателінің орынбасарының құлдығын кесек заманға толтырушы, Дагыстан Республикасының экономика емгершілік өсу министрі Раюдин Юсупов, Дагыстан Республикасының Эсаптау палата председателі Билял Жақпаров, ем солардай басқалары. Иінда бюджеттің параметрі қалай, ем не заттар қоспаға, ем тайдырмаға кереги, ем өзгелей сораулар бойынша ой тоқтаслар етілінген. Регионның басының кесек заманға борышын толтырушы болып, Владимир Васильев құллық еткенлі гражданларды бірінші кере қабыл етіп алған болған. Айтпаға Хиф районынан Тимур Агабаев Күштіл ауылында спорт залының құрылысын бітірмеге тілегін салған. Абдулла Микаилов болса, Төмен Жөңгітай Дөргөлі ауылдар арасындағы бірінші шақырымдағы көпір құрылысын бітірмеге деп тілек еткен. Владимир Васильев оларды ем келген басқаларды мәселесі бойынша тыңлаған ем тиісті әдемлерге көмек етпеге тапшырған. Олардың мәселелері шешілейік екендер. Сол күн 6 адамның тілегін Василип тыңлап еткен, ем әрбірісін шешу яваплы адамлерге соңына еткермеге, ем оның ақында өзіне білдірмеге тапшыру берген. Оның айтуы бойынша әрбір тілек еріне еткерілмеге керек, ем оға тергеу салынып тұрмаға керек. Оныншы ноябрь күн МВД-дің республика меканында Россия Федерациясының ішкі істер органдарының құлдықшылар күніне байрамшылау шарасы болып өткен. Шарада Дагыстан басының кесек заманға борышын толтырушы Владимир Васильев, Бірлік Россия, Саула Россиялық политикалық партиясының Йоғары Советінің председателі Борис Грызлов, Солойық республикадың Ықтар сақлау блогының етекшілері, ветерандары, ем құлдықшылары да ортақшылық еткендер. Дағыстанның іш істер министрі Абдурашид Магомедов шығып сөйліп, өз сөзінде ішкі істер органдарының құлдықшылары служебный есапларын толтыруда ерлік ем егітлік көрсетет ағандары ақында мысаллар келтіріп айтқан. Тек бұйыл, дейді ол, служебный борышларын толтыруда 11 құлдықшы өлген екен. Құтлау сөздерімен ілған алдында Бірлік Россия, Саулы Россиялық политикалық партиясының Йоғары Совет председателі Борис Грызлов, ем Дағыстан басының кесек заманға борышын толтырушы Владимир Васильев шығып сөйлегендер. Олар республика полицейскийлері мәнелі есаптар шешет ағанын белгілеп кеткендер, ендіден армағанда тармақ құлықшыларына үстінліктер ораганлар. Ішкі істер органдарының басқаланған құлықшыларына федералық, ем республикалық мәнесі болған сауғалары тапсырылған. Владимир Васильев қолындағы сәатін шешіп, Дағыстан Республика бойынша полиция начальнигінің орынбасары Ахмет Күлиевке тапсырған, ем айтқан, 2007 жыл сіз террористік ячейкаға қарсы әрекет ету бойынша
эсапты иги толтыргансыз. Мен оны иги кепте билемен. Ол заманда Васильев Россия МВД-сында жоопту кулукта иштеген болган. Онун ноябрь күн Дагыстан басынын кесек заманга борушун толтурушу Владимир Васильев Эмбирлик Россия Совет Россиялык политикалык партиясынын Жогору Совет председатели Борис Грызлов республикадын Каспийск каласында жерлешкен Дах дизель завод АОсунун 80 жылдык юбилейине багышланган шатыкта ортакчылык эткендер. Республика басының бірі осы Владимир Васильев предприятия коллективін құтлаған ем юбилей айрым өзгөріс, дағдизіл белгілі ем мақтаулы коллектив деген. Коллектив үшін яс кадрлар әзірлеу керегінде айтып озған болыпты. Борис Грызловтың айтуы бойынша предприятия Бекбай, оның келектегісі бар, ем оны біліп құллану керек, ем үстіндік ярау еткен. Шатлықты инда басқаланған құлықшыларға медальлер, есілікті сауғалар тапшырылған. Сон болса, концерт программасы да болған екен. Он бірінші ноябрь күн Дағыстан басының кезек заманға борышын толтырушы Владимир Васильев Махашқалада құлық етіп баслаған Республика ауыл хозяйства выставкасына келген Эм оның салынған продукциясыман танысқан. Бір хилы алушыларман, эм сатушыларман хабарласу еткен. Оның айту бойынша, сосында ярмаркады ұйғылдау әрузат. Асылында мұнда продукциялар қолай эм яңылары боладылар. Сон ол қасындағы елдастарыман ярмаркады қарауда етіп алған болып көрінеді. Біз соңғы хабарларды бердік.